Сәлеметсіздер ме, құрметті қазақ тілін үйренуге жиналған қауым. Қазақ тілін онлайн сабағына қош келдіңіздер. Отандастар қоғамдық қоры және зерделі ақыл-ой дамыту орталығының ұйымдастыруымен ұсынылып отырған қазақ тілі сабағын бастауға рұқсат етіңіздер. Сабағымызды өткен сабақты қайталаудан бастайық. Өткен сабақта біз сіздермен нің-нің, дың-дың, тың-тың жалғауларын өттік, яғни ілік септігін өткен болатынбыз. Есімізге түсірекші. Нің және нің жалғаулары қандай сөздерден кейін жалғанады? Дауысты дыбыстан кейін және ны-ың-ым дауысыз дыбыстарынан кейін нің-нің жалғаулары жалғанады. Назар аударыңыздар. Үнді м дауысыз дыбысы, міне назар аударыңыз, м дауысыз дыбысынан кейін нің жалғанады. Өткенде бұл сөз жуан болғандықтан жуан нің жалғауы жалғанады. Міне н жалғауы, ын жалғауы. Ән сөзі берілген сіздерге. Ән сөзінен кейін нің жалғауы жалғанады. Ән сөзі жіңішке болғандықтан жіңішке жалғау жалғанып отыр. Келесі. Ұяң. З, Л, Р, У, қысқа И дауысыз дыбыстарынан кейін дың және дың жалғаулары жалғанады. Назар аударыңыз. Қол деген сөз Л дауысыз дыбысына аяқталып отыр. Бұл сөз жуан сөз, сондықтан жуан жалғау дың жалғанады. Келесі. Дың жалғауы қай уақытта жалғанады? Дың жалғауы көбінесе жіңішке сөздерге жалғанады. Үй сөзі міне жіңішке сөз. Сонымен бірге қысқа и дауысыз дыбысына аяқталып отыр. Сондықтан да дың жіңішке жалғауы жалғанады. Келесі. Қатаң дауысыз дыбыстардан кейін қатаң, тың және тың жалғаулары жалғанады. Тың жалғауы жуан сөзден кейін, тың жалғауы жіңішке сөзден кейін. Назар аударыңыздар. Сабақ сөзіндегі Q қатаң, есеп сөзіндегі P қатаң. Сабақ сөзі жуан сөз, есеп сөзі жіңішке. Жуан сөзден кейін тың жалғауы жалғанады, жіңішке сөзден кейін тың жалғауы жалғанады. Ережені есімізге түсірдік. Енді сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Берілген сөздерге жалғауларды жалғап көрейікші. Диана, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, апай. Берілген сөздерге. Нұржан. Иә. Нұржанның кітабы. Нұржанның кітабы. Ерол Мырза, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, өлеңнің авторы. Өлеңнің авторы. Келесі. Ертолқын, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, айдың жарығы. Айдың жарығы. Келесі. Замея атты тыңдарман. Микрофоныңызды қосып жауап берсеңіз келесі сөзге. Жақсы, онда Диана. Диана, сізге жауап берге тура келеді. Келесі. Гүлдің ыдысы. Ыдысы. Гүлдің болады. Гүлдің. У болып оқылмайды, ү болып оқылады. Ү. Гүлдің. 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 Гүлдің ыдысы. Жақсы, дұрыс. Келесі. Ерол Мырза. Ағаштың жапырағы. Ағаштың жапырағы. Дұрыс. Дұрыс. Келесі. Ертолқын. Көліктің есігі. Көліктің есігі. Дұрыс. Бұл біз сіздермен өткен сабақты қайталадық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мектепке барамын. Бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңыздар.
мектепке барам. Яғни біз бүгін сіздермен кімге, неге, қайда сұрақтарына жауап беретін сөздерді өтеміз. Бұл сөздер ға, ге, қа, ке жалғаулары арқылы жасалады. Кімге деген сұрақ адамға қойылады, неге белгілі бір затқа, қайда бағытты білдіреді. Ға, қа жалғаулары жуан сөзден кейін жалғанады, ге, ке жалғаулары жіңішке сөзден кейін жалғанады. Енді осы жалғауларға жеке-жеке тоқталып өтейік. Дауысты дыбыстан кейін және үнді Л, М, Н, Ң, Р, У, қысқа И дауыссыз дыбыстарынан кейін, ұяң, Ж, З дауыссыз дыбыстарынан кейін, Ға және Ге жалғаулары жалғанады. Назар аударыңыз. Адам сөзі, міне адам сіздерге беріліп отыр сөзі. М үнді дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Ға жалғау жалғанады. Адам сөзі жуан, сондықтан жуан жалғау жалғанады. Келесі гүл сөзі Л дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Міне Л дауыссыз дыбысы. Бұл сөз жіңішке сөз және жіңішке ге жалғау жалғанып отыр. Келесі сөз. Әкеге. Е дауысты дыбысына аяқталып отыр. Міне дауысты дыбысына ережеге қараңыздар. Назар аударыңыздар. Дауысты дыбыстан кейін не деген? Ға, ге жалғау жалғанады. Ал бұл жердегі әке сөзі жіңішке болғандықтан жіңішке ге жалғау жалғанып отыр. Келесі. Жұлдызға. З. Ұяң дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Сөз. Ал ұяң з дауыссыз дыбысына аяқталса, ға, ге жалғау жалғанады. Жуан сөз болса, ға жалғанады. Жіңішке сөзге аяқталса, ге жалғау жалғанады. Яғни осы қосымшалар арқылы басқа сөздермен байланысады. Ға және ге. Бұл жалғаулар дауысты дыбыстардан кейін үнді Л, М, Н, Ң, Р, У, қысқа И дауыссыз дыбыстарынан кейін және ұяң Ж, З дауыссыз дыбыстарынан кейін жалғанады. Келесі ұяң Б, В, Г, Д және қатаң П, Ф, К, Қ, Т, Ш, С дауыссыз дыбыстарынан кейін Қа және Ке жалғаулары жалғанады. Назар аударайық. Міне логопед сөзі Д дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Ол дауыссыз дыбыс. Ұяң дауыссыз дыбыс. Сонымен бірге бұл сөздің соңғы буыны жіңішке е дауысты дыбысына аяқталып отырғандықтан жіңішке ке жалғау жалғанады. Келесі сөзге назар аударыңыздар. Мектеп сөзі п қатаң дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. П қатаң дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Сонымен бірге бұл сөз жіңішке болғандықтан жіңішке ке жалғау жалғанады. Келесі сөз
ағаш сөзі ш қатаң дауыссыз дыбысына аяқталған сөз, және бұл сөзге жалғау жуан жалғанады, қа жалғау жалғанады. Өткені бұл сөз жуан сөз. Жуан сөзге жуан жалғау жалғанады. Сонымен ұяң б, в, г, д, қатаң п, ф, к, қ, т, ш, с дауыссыз дыбыстарынан кейін қа және ке жалғаулары жалғанады. Келесі тапсырма. Кімге деген сұраққа жауап беретін сөздерге сұрақ қойып, жалғауларын жалғап жазайық. Диана. Кімге айттым? Сұрақ қоясыз. Кімге айттым? Маратке айттым. Маратке ма? Марат сөзі жуан сөз. Қандай жалғау жалғаймыз? Ке. Ке емес. Марат. Ка. Марат қа дейміз, иә? Кімге айттым? Марат қа айттым. Жақсы, Диана. Келесі, Ерол Мырза. Анаға айттым. Сұрақ қойыңызшы. Анаға. Анаға айттым. Сұрақ қоямыз. Кімге айттым? Кімге айттым? Анаға айттым. Анаға айттым. Келесі, Ертолқын. Сұрақпен айтамыз. Сұрақ қойып барып айтамыз. Кімге айттым? Әкеге айттым. Әкеге айттым. Жақсы. Келесі, Диана. Неге деген сұраққа жауап беретін сөздер. Келесі сөзге назар аударыңыз. Неге қарадым? Неге қарадым? Неге қарадым? Гүлге. Гүлге. Гүл, гүл. Гүлге. Гүлге қарадым, дұрыс. Келесі, Ерол Мырза. Келесі сөз. Неге жаздым? Дәптерге жаздым. Дәптерге жаздым, дұрыс. Ертолқын. Неге қарадым? Айнекке қарадым. Әйнекке қарадым. Жақсы. Келесі қайда сұрағына жауап беретін сөздер және жалғауларын жалғауымыз керек. Диана. Қайда бардым? Мектепке бардым. Дұрыс. Мектепке бардым. Адель. Әділ, Оренбург, сәлеметсіз бе? Жақсы, Ерол Мырза. Ерол Мырза, келесі сөз. Сұрақ қоямыз. Қайда бардым? Үйге бардым. Үйге бардым, Ертолқын Мырза. Келесі сөз. Айда бардым, бақшаға бардым. Бақшаға бардым, жақсы. Берілген сөздерді сөз тіркестерін жазып алыңыздар.
Берілген сөздерді жазып болсақ, онда тапсырма жұмыстарын орындайық. Дұрыс жалғауды қойып айтыңыз. Сіздерге сұрақ беріледі. Осы сұрақтарға байланысты сөздерге жалғау жалғап айтуымыз керек. Тура жаңағыдай тапсырма, жалғауларды жалғап айтамыз. Адель. Шынжырбаев, Оренбург. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Иә, міне сіздерге сөздер беріліп отыр. Кімге деген сұраққа жауап беретін? Кімге? Адамға. Адамға. Келесі сөзді оқыңыз. Кімге? Аманға. Сізге жеңіл болады, егер сұрағын оқып барып сөзге жалғаңыз. Иә. Кімге апаға? Кімге атаға? Кімге әкеге? Әкеге. Кімге қарындасқа? Қарындасқа. Жақсы, рахмет. Келесі Диана. Диана, неге деген сұраққа жауап беретін сөздерге жалғауларын жалғап айтамыз. Сұрағын оқып барып сөзді оқыңыз. Неге кітапқа? Неге гулға? Сіз тағы да гул деп оқыдыңыз. Гул деп оқымаймыз. Гүл деп оқимыз. Гүлге. Келесі. Гүлге. Сұрағын оқимыз. Неге қаламға? Қаламға. Неге суға? Суға. Жақсы. Диана, Ерол Мырза. Келесі. Сұрақ қайда? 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 Үйде. Үйге. Қайда үйге. Қайда Алматыға. Қайда мектепке. Жақсы. Берілген сөздерді жазып алыңыздар. Міндетті түрде сұрағын жазып барып, қасына сөздерді жазыңыздар. Келесі тапсырма жұмысы. Тапсырма жұмысын орындамас бұрын жаңа сөздермен таныс болдыңыздар. Таңертең, түс мезгілінде, күндіз, таңертең, утром, түс мезгілінде, в обеденное время, күндіз, днем, кешке, вечером, кеш, вечер, түнде, ночью, уақытында, вовремя, және ерте, рано. Берілген осы сөздерді дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Экранға назар аударыңыздаршы. Таңертең, утром. Қай уақытты көрсетіп тұр? Таңғы неше болып тұр?
Ерол Мырза, таңғы неше? Таңғы сағат 6. Я, түс мезгілі неше? Түскі? Түскі сағат 1. 1. Күндіз? Сағат 3. 3. Сағат 3. Кешке? Кешке сағат 7. Я? Кеш сағат 12. Түнде? Сағат 1. 1. Сағат 1. Уақытында? Уақытында? Енді? Кездескен уақытында? Я, кездескен уақытында. Және ерте? Рана. Жақсы? Осы сөздерді жазып алыңыздар. Ерте деген tomorrow деген сөздер. Хай, әркен. Бұрын әркен, бұрын, бұрын. Жоқ, жоқ. Ерте, бұрын деген. Я, ерте болып кеткен, ерте, бұрын, рана, ерте. Белгілі, белгілі уақыттан бұрын деген сөз. Мына сашын уақытында, мына уақытында болса, осы уақыттан бұрын. Мен осы сабаққа 3 минут ерте келдім. Я. Бастамай тұрып 3 минут ерте келдім. Я. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Әсел. Әсел ханым. Келесі сөздерді сәйкестендіру керек. Әсел ханым. Бұл жерде екі сөз берілген: мектепке, мектепте. Дұрыс жауабы қалады. Ал қате жауабы түсіп қалады. Міне, бұл жерге бос орынға қандай сөзді қоямыз? Диана Исмаилова. Иә. Бос орынға белгілі сөзді қоямыз. Қайсы сөз дұрыс деп ойлайсыз? Бардым мектепке. Бардым. Бардым. Мектепке. Мектепке бардым. Дұрыс. Берілген сөйлемдерді, сөздерді жазып отырыңыздар. Келесі. Ерол Мырза. Таңертең тауға шықтым. Таңертең тауға шықтым. Дұрыс. Сұрақ қойыңыздаршы мектепке. Бардым қайда? Мектепке, я? Шықтым қайда? Тауға. Тауға. Келесі. Ертолқын Мырза. Кеше қалаға келдім. Кеше қалаға келдім. Сұрақ қойыңызшы қалаға сөзіне. Қайда келдім? Қалаға келдім. Кеше қайда келдім? Қалаға келдім. Дұрыс. Диана ханым, микрофоныңызды өшіріп қойыңыз. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Егер алдындағы тапсырмада сөзді тапсақ, бұл жерде сөзге жалғауымыз керек. Қайсы жалғау дұрыс сол қалады, ал қате жауабы түсіп қалады. Диана. Оқыңыз сөйлемді. Қайсы жауап дұрыс? Мен анама гүл сыйладым. Гүл сыйладым, гүл.
Гүл. Иә. Мен анама гүл сыйладым, тамаша. Ерол мырза, келесі. Сен ауылға қашан барасың? Сен ауылға қашан барасың? Ауылға, дұрыс. Ға жалғауын жалғаймыз. Өткені бұл сөз жуан болғандықтан жуан қосымша жалғанады. Келесі. Ертолқын мырза. Кеше үйге әжем келді. Иә, неге ге жалғауын жалғап отырмыз? Үй ғой, соған кейін. Неге ге жалғауын жалғаймыз? Өткенде үй сөзі жіңішке сөз, иә? Сондықтан да ге жалғауы жалғанады. Жақсы, тамаша. Берілген сөздер жазып алыңыздар. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Кімге, неге, қайда сұрақтарына жауап беретін сөздерді табыңыз дейді. Ең алдымен диалогты оқиық. Берілген диалогты оқиды Диана және Ерол мырза. Yeah. Диана, сіз бастаңыз. Бүгін. Бүгін. Бүгін қайда барасыз? Бүгін қайда барасыз? Бүгін мен үйге барамын. Ертен оқытыңыз бала ма? Бола ма? Ертен қалаға жұмыстан мен барамын. Жақсы, бұтысқа туасқандарға сөйлем айтыңыз. Сәлем айтыңыз. Передавайте привет родственникам. Туысқандарға сәлем айтыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы. Енді осы диалогты Ертолқын мырза, сіз және Диана екеуіңіз оқыңыз. Ертолқын мырза, сіз бастаңыз. Бүгін қайда барасыз? Бүгін мен үйге барамын. Үйге барамын. Үйге барамын. Ертен уақытыңыз бола ма? Ертен қалаға жұмыстарым мен барамын. Жақсы, туысқандарға сәлем айтыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы, рахмет. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Тапсырмада не делінген? Кімге, неге, қайда сұрақтарына жауап беретін сөздерді табуымыз керек. Диана ханым, сіз қалай ойлайсыз? Бұл жерде қайсы сөз кімге, неге, қайда сұрақтарына жауап береді? Осы диалогтың ішінен табуымыз керек. Өзі сұрақ қойылып тұр. Бүгін қайда барасыз? Үйге. Үйге, дұрыс. Келесі Ертолқын мырза. Келесі сөз қандай сөз? Ертер вақытыңыз бола ма? Қалаға. Қалаға. Қалаға, дұрыс. Диана ханым. Туысқандарға. Туысқандарға, родственникам, иә? Дұрыс. Жақсы, тамаша. Микрофондарыңызды өшіріп қоюларыңызға болады.
Келесі тапсырма жұмысына назар аударамыз. Дұрыс жалғауды жалғаңыз. Выберите правильное окончание. Бұл жалғаулар қайсы? Ға, ге және қа, ке. Ережені есімізге түсіріп, сөздерге жалғауларды дұрыс жалғап айтамыз. Диана? Иә. Ал, беріліп отыр сөздер. Терезе. Терезе, терезе ға. Диана, Диана, бұл сөз жіңішке сөз, жіңішке сөз болғандықтан қандай жалғау жалғаймыз? Іштен етпейді, ондай болады. Я, айта ғой. Ге жалғауын жалғаймыз, я? Өткені бұл сөз қандай сөз? Жіңішке сөз, мягкая. Жіңішке. Жақсы. Келесі сөзге жалғаңызшы, қане, Диана. Ауға. Ға, дұрыс, тамаша. Келесі сөз, Диана, сіз айтыңыз. Бөлме. Бөлме. Дұрыстап оқыңызшы, бөлме. Бөлме. Ге, дұрыс. Келесі, суретке назар аударыңыз. Қандай жалғау жалғаймыз? Қағазға. Қағазға, дұрыс айтасыз. Келесі? Қағазға. Оқу. Оқу. О, деп оқылады. Оқу. Оқуға. Оқуға. Тамаша, Диана, жарайсыз. Келесі? Кітап сөзі, Диана? Кітап. Кітапқа. Кітап, деп оқылады. Кітап. Кітап. Кітапқа, дұрыс. Жақсы. Келесі? Қала. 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 Қалаға. Қалаға. Жақсы. Келесі? Сағат. Сағат. Сағатқа. Сағатқа. Тамаша. Келесі? Бор. Борға. Жақсы. Келесі? Суретке назар аударыңыз. Жұмыс. Жұмыс, жұмыс ке. Жұмыс, жұмыс. Жұмыс сөз, жуан сөз. Жұмысқа. Жұмысқа, дұрыс айтасыз. Сіз тек қана қа, кені жалғап қана қоймайсыз, сонымен бірге бұл сөздің қандай екеніне назар аударыңыз. Егер жуан болса, қа жалғанады. Жіңішке болса, ке жалғанады. Жақсы ма, Диана? Тамаша. Тақтаға жазатын, мектепте бор мен тақтаға жазатын едік қой. Берілген сөздерді жазып алыңыздар. Экранда берілген сөздерді жазып алыңыздар. Сөздер сессіз олан. Бала бер оларды қызма. Микрофондарыңызды өшіріп қойсаңыздар болады. Диана, берілген сөздерді жазып алдыңыз ба? Что? Берілген сөздерді. Вы записали эти слова? Диана? Я. Жақсы. Құрметті тыңдармандар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Берілген
сөздерді, берілген сөздерге, жалғауларды жалғап, мысал келтіріп, күнделікті өмірде қолдана біліңіздер. Ал мен сіздермен қоштасамын. Сонымен бірге экранда берілген әлеуметтік желіге тіркеліп, зерделі ақыл-ой дамыту орталығы мұғалімдерінің сабақтарын көруге шақырамын. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі сабақта жүздескенше, хош, сау болыңыздар.